Лайым солай болғай, адам өміріне араша болған мамандардың еңбегін қалай бағаламасқа бұл жерде. Тек дәрігерлердің ғана емес, полицейлердің де. Бұл айдыме Қостанай облысындағы Тобыл кентінде болған оқиға себеп. Қызметті көлікпен кезешікте жүрген жол полициясы қызметкерлері отқа оранған үйге ойланбастан кіріп, адамдарды аман алып қалды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Жол патрульдік полициясының аға сержанттары Нұрболат Тілеубергенов пен Руслан Мұханов сол күні әдеттегідей кезекшілікке шыққан. Белгіленген бағыт бойынша Тобыл кентіндегі көшелердің бірімен келе жатып, жанып жатқан үйді байқайды. Разбили окно, через окно залезли в дом. Терезені сындырып ішке кірдік. Іштен ес-түссіз жатқан ер адамды тауып алдық. Оны екеулеп көтеріп сыртқа алып шықтық. Ер адамды алып шыққасын 10 минуттан соң үйдің төбесі құлаған. Ажалдан аман қалған Иван Тихоходтың інісі. Ол ешқандай зардап шеккепті. Отбасылары жоқ ағайынды кісілер осы үйде бірге тұрған. Я очень благодарен полицейским. Мен өз өмірлерін қатерге тігіп, інімді құтқарған үшін полиция қызметкерлеріне шексіз ризамын. Сол күні мен үйде болған жоқпын. Бұл кісілер келмегенде інімнің аман қалуы екіталай еді. Елдің тыныштығын күзету, халықтың сенімінен шығу, зор қажыр қайрат пен төзімділікті қажет етеді. Сондықтан құқық қорғаушылар арасында уақытпен санасып жұмыс істеу деген түсінік жоқ. Түн ортасында да қоңырау шалып жұмысқа шақыратындар болады, тревога болған кезде. Сонда тез арада киініп жұмысқа жылдамға жетеміз. Шаршап жатырмын, ұйықтап ұйқым келіп жатыр деген сөздер әрине бізде ондай болмайды. Өзгелердің қауіпсіздігі үшін өз басын қатерге тігуді полиция қызметкерлері ерлік деп санамайды, күнделікті міндетіміз деп қабылдайды. Себебі әрбір азаматта өздері тәрізді үйінде күтіп отырған жақын жандары бар екенін жақсы түсінеді. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.